Кім? Не тастап кетті? Не бұл? Ух ты! Не зат мынау? Ойбай, китайский сумка екен. Қытайдан келмеген ба? Иә. Қайдан келген? Не болуы мүмкін? Қалай ойлайсың? Робот сияқты болуы мүмкін. Біз берген роботымыз уже келіп қалды ма, не? Иә. Қалай ойлайсың, келіп қалды ма? Иә. Давай көрейік онда, иә? Ашып көрейік. Ал, достар, біз аштық. Мына киімдері мыжылып, мыжылып келіпті. Сонда да ерте келіп қойыпты. Мынау не өзі? А? Робот осы ма, Аруназ? Мама, мама, ана жерде мына кнопкасы тұр екен. Не кнопка ол? Мынандай. Не бұл? Екі кнопкасы бар екен, иә? Біреуі қара, біреуі қызыл. Қалай ойлайсың, қызылы не кнопка екен? Қосатын. Ой, Сәлем, сәлем. ой, мынау сөйлеп жатыр ғой, Арука. Бұл қытайлар ақылды екен, иә, сразу бізге, қазақтарға, қазақша сөйлейтін робот жіберіпті, иә. Көреміз ба бұл Иә. роботты енді қандай Иә. екенін? Давай, сен ана пакетін ашқанда былай шығар енді. Аха, пакетін аш. Ашай, ана пакетінен ашып шығар. Ол шыға алмайтын шығар. Ой, әдемі робот екен ғой бұл, иә? Кел, алып кел мына жаққа, жүр. Сынап көреміз роботтың қандай екенін. Ой, қандай робот екен көреміз осы жерде. Аруназ, қандай екен? Ой, Ой, ұйықтап қалды. Өшіріп қойдың ба? Сәлем, сәлем. Ух ты! Мынау күшті робот екен ғой, иә? Қайта өшіресің ба? Ой! Болды. Сәлем, сәлем. Ух ты! Давай көреміз. Өнерін көрейік роботтың, иә? Не істей алады екен көрейікші. Аруназ, қоссай. Қос. Давай былай істейікші. Бұның билетіп көрейік. Қостың ба? Иә. Ой, әдемісін ай мына роботтың, не деген сұлу робот. Давай бұны билетіп көрейікші, қалай билейді екен көреміз, иә? Қызық көреміз, давайте. Ой, не деген биші мынау? Ух ты! Арука, билесей қасында тұрып. Түх, не деген биші робот мынау? Шпагатқа отыра аласың ба? Отыршы кәні, робот. Вау! Ух ты! Кәні енді мостик істейсің енді. Біздің Арука мостик істегенін қалап жатыр. Кәні? Ух ты! Вау! Не деген? Ал? Ой, жүре алмайды бұл. Ух ты! Күшті робот екен ғой, а? Енді андай, не қылайды? Ана жерде ойыншықтар. Ойыншықтар жинатамыз ба? Так, робот. Тоқта. Айтқан істейтін робот екен, иә? Аруназ, как раз ойыншықтарды жинатамыз ба? Иә. Давай ойыншықтарды жинатамыз. Сен қазір біздің айтқанымызды орындайсың, жарайды ма? Ай, күшті екен, иә? Иә. А, не деген рахат. Қазір ойыншықтарды жинатамыз. Так, біздің роботымыз келіп қалды. Енді біздің Аруназ айтады, ойыншықтарды жинатайық дейді, иә? Аруназ, осындай робот болғанын қалайсың ба үйде? Күшті екен ғой, иә? Давай, ей, робот, ойыншықтарды жинап таста тез-тез. Ух ты! Ух ты! Күштісің ай! Мәссаған! Көрпешелерді анау. Көрпешелерді жинатамыз ба? Болды, жинатамыз қазір. Ей, тоқта, біз сұрамаппыз ғой. Сенің атың кім өзі? Еркеназ деген роботсың ба? Күшті екенсің, молодец. Қытайларға рахмет, күшті робот ойлап тауыпты, иә? Андай, анау төсектерді. Төсекті апарып, ана жерге Аруназға төсек сап бересің да, Арукаға. Сосын Аруканың аяғын қалап бересің, иә? Иә. Робот, орында, кеттік. Так, робот, массажерді қолыңа ұстаттым. Енді біздің Аруназдың аяғын қалап бер. Аруназ бір рахаттанып қалсыншы. Ту, рахатын ай. Рахат болып жатыр ма? Қытығың келіп жатыр ма? Ей, робот, қолыңда қолап бер. Ту, не деген рахат робот мынау, маған керек екен, иә. Қазір кешке таман әдемілеп тұрып массаж жасатып алмасам, иә, аха. Одан кейін сен аяғыңды құлап бердің. Иә. Беліңді уқалатып алса, Арука, беліңді уқалатып алса, артқа қарап жат, беліңді де уқалап береді. Так, белін уқалап бер, робот. Қытығың келіп жатыр ма? Иә, иә, иә. Болды. Болды ма, Арука? Мына робот барлық нәрсе жасай алады екен ғой. Тағы не жасатамыз? Саған аяғыңа массаж. Мен аяғыма массаж қазір сәлден соң жасатамын. Тағы не жасатамыз? Былай жасайық, робот, сенің ақылды болғанын тексерейікші. Кәне, бізге отыр, отыр. Аруна, сен ертең сабаққа барған кезде қиналмау үшін бізге есеп шығарып берсін, иә? Есеп. Иә, есеп шығарасың. Еркеназ робот, үшке үшті қоссаң, қанша болады? Мен алтыға алты қоссам, қанша? Алтыға алтыны қоссаң, қанша болады? 12. 12 болады. Күшті болды ғой, иә, Арука, иә? Ертең сабаққа баратын кезінде қайсыны? Мынаны. Көрпешені ма? Кәне, жинатамыз. Аруназ, тағы шы, қандай армандарың бар еді біздің роботқа орындататын? Е, бөлмеде киімдер шашылып жатқан еді, давай соны жинатамыз, иә? Иә. Ана жерде киімдер жатыр, соны жина. Түх, не деген рахат робот мынау өзі. Әне, как раз Асылай шашып тастайды. Біздің Асылай, білмеймін, неге осы құмар екен, шкафтағы киімдердің бәрін шашып тастауға. Жақсы болды ғой, күнде осы роботқа жинатып отырамын Асылайға ұрысқанша, иә. Не деген рахат робот мынау. Әне, қарашы, ровно қылып жинайды екен, иә. Аруназ, саған рахат болды ма? Иә. Тірлік істемейтін, вообще тірлік істемейтін болдың ғой, иә? Рахаттанып па? Не деген күшті робот. Осындай роботтан тағы болса, иә? Иә. Ана робот күшті екен, тағы бір зат істеткім келіп жатыр. Аха, қандай зат істеткің келіп жатыр? Отжима. Отжимание? Отжимание жасай ала ма? Жасай алатын шығар, жоқ, темірлер жасай береді ғой. Кәне, давай, отжимание жасап жібер бізге. Бір, Екі, екі, үш, үш, төрт, төрт, бес, алты, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Болды. Енді бүйтіп мынандай. Приседание жасай ма? Давай, ана жерге тұрғында приседание жасап жібер бізге. 10 рет, иә? Жаса. Бір, екі, арпас. Күшті екен, иә. Одан кейін төсекті жинатамыз. Төсек жинатамыз, иә. Сосын, Дәу көрпеше жинат. Одан кейін тағы басында ұрады и Онда как раз давай осы жерден бұрышқа тұр. Басыңды дуалға ұр. Мә, рахат мына бүкіл затты істейді екен, иә? Не деген күшті робот. Андай зарядкасы өліп жатыр еді ғой жаңа. Зарядкасы өліп жатыр ма еді? Робот, бізге қара. Робот, бізге қара. Қанша процент? Ой, өліп қалды ғой. Енді төсекті қайтып жинатамыз? Не істейміз енді? Давай оны зарядкаға қоямыз ба? Вот қазір зарядкаға қойып, ол заряд алып алғанша не істейміз? Екеуміз демала тұрамыз ба? Как раз үйдің бәрін жинап қойды, ойыншықты жинап қойды, төсекті, киімдерді жинап қойды. Асылай ұйықтап жатыр онсыз да. Енді екеуміз телевизор қарап отыра тұрамыз. Мына роботтың түрін қарашы, біртүрлі екен, иә, бір жағынан не өліп қалады. Здорово. Китайский екен, көпке жетпейді екен, иә, зарядкасы. Бар, сен давай зарядкасын алып кел, жа, пакеттің ішін қарап көр. Мына роботты зарядкаға қойдық, заряд алып отыр. Сұрашы тағы да, қош, ой, қосшы, тағы сұрайық біраз, нелер біледі екен, иә? Ана сен. Иә, бар, қосып келсей, бар, ана қызылды басып келсей. Мгм. Қызылы кәне, қызыл. Кнопкасын бас. Ой. Сәлем. Ой, сәлем, сәлем. Арука, давай қызық көрейікші, тағы да не істей алады екен көрейікші. Давай былай істейміз: сұрақтар қоямыз, сол сұрақтарға жауап берсін. Бұл сұрақтарға жауап берсін. Так, бір жылда неше мезгіл бар? Төрт. Біледі екен, иә. Қандай мезгілдер бар, айтшы. Күз, қыс, көктем, жаз. Мынау біледі екен ғой, Аруназ. Иә. Ақылды екен ғой, иә. Күшті ғой, біздің үйімізге алып қаламыз ба роботты? Так, бір жылда неше ай бар? 12. 12 ай бар. Айтып берші, кәне, бізге. Қандай, білесің ба? Қаңтар еді, иә, біріншісі, иә, по-моему? Қаңтар. Қаңтар, ақпан, наурыз, сәуір, мамыр. Сосын қандай еді? Маусым еді, иә, по-моему, иә? Маусым. Сосын? Шілде. Шілде. Сосын қандай еді, Аруназ? Тамыз ба еді? Тамыз. Қыркүйек еді, по-моему, иә, қыркүйек. Қазан, қараша. Желтоқсан ба еді соңы? Мынау барлығын біледі екен ғой, күшті екен ғой, иә. Аруназ, дос боласың ба? Иә. Дос боласың, иә. Барып сұрақ қойып көрсей бір. Мама, мынау менімен дос болмай жатыр. Дос болмай жатыр. Бұл енді темір ғой, бұл вообще білмейді дос болуды. Негізінде адам бәрібір жақсы екен, иә, роботқа қарағанда, иә, болашақта, иә. Не істейміз енді бұны? Қайта жібереміз. Қытайға қайтадан қайта жібереміз бе, возврат жасап? Иә. Ұнамады деп. Бізге негізі адам керек, иә, дос керек, иә, шын дос керек, жүрегі бар дос керек, иә. Ал, робот, сенімен күшті көңіл көтердік. Ал енді қош бол. Барып өшіріп кел енді, зарядкасын толтырып қайта жібереміз. Болды ма, қайтарамыз ба, жаным? Негізі ұнады ма саған робот? Маған да ұнады, иә, күшті екен бір жағынан, иә. Ал, робот, қош бол енді. Енді сені еліңе қайтадан қайтарамыз. Барлық жағы күшті, бірақ адаммен дос болмайды екенсің, иә.